Алматыда дұрыс сақталмаған вакцина саны 1215-ден де көп болуы мүмкін. Нөмірі 27-ші емхананың санитар қызметкері екпе тұрған тоңазқышты біреу тоқтан әдейі ажыратуы мүмкін екен айтты. Тіпті тексеру келген сайын әлгі бұзылған препараттарды басшылық әр кабинетке тықпалап жүргенін айтады. Ал медициналық мекеменің бас дәрігері мұның бәрін жоққа шығарып отыр. Айтуынша болған жайт бойынша акт толтырылып, екпе дозалары утилизацияға жіберілген. Жарамсыз вакцина төңірегіндегі шу 6 қыркүйекте шыққан. Нәтижесінде 1215 препарат жарамсыз деп танылып, қолданыстан алынған екен. Бірақ Әлия Райымқұлованың сөзінше тоңазытқышта одан да көп екпе құтылары болуы мүмкін. Проверка кеватыр дейма, білмеймін, онысын түсінбеймін. Сон арбер тыға бастайды. Негізі ол вакцина күйіп кеткеннен кейін утилизацияға берілу керек қой, потому что сақталуға болмайды. Может, дозасы көп болды ма, білмеймін ғой. Тоңазытқыштың істен шыққанын басшылық әуелде менен көрді дейді кіші қызметкер. Оның үстіне 1000-нан астам жарамсыз болып қалған вакцина үшін емхана басшылығы айыппұл төлеуі керек екен. Соның кесірінен бе әйтеуір жалақы да кешіктіріліп жатыр дейді. Ал медицина мекемесінің бас дәрігерінің міндетін атқарушы бұзылған вакцина саны мен жалақыға қатысты ақпарат жоққа шығарды. Бұл айтылған ақпараттың барлығы шындыққа жанаспайды. Мен оны ресми мәлімдеймін. Оқиға болған күні бірден электр сымынан ақау анықталып, акт толтырылды. Бүлінген Спутник V вакциналарының саны да сол құжатта тіркелді. Қалған ақпараттың барлығы өтірік. Вакциналарды дұрыс сақтамаған үшін осы мекеменің бас дәрігері және жауапты маман сөгіс алған. Қазір қызметтік тексеріс жүріп жатыр екен. Ал жарамсыз болып қалған 1215 Спутник V екпесі жойылған. Өмір Серікбекұлы, Влад Шишко, Информбюро, Алматы. Елімізде болып жатқан ең өткір, шынайы, өзекті ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, онда Информбюроның YouTube арнасына жазылыңыз. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыз. Сөздің шыны керектің барлық саны да осы жерде сақталған. Информбюро, ақиқатын айтайық.